Тұрарбек, мына біз бүгін 4-ші тоқсанда қоршаған орта деген жаңа тарауға мен танысатын боламыз. Оның бірінші тақырыбы мінекей кім жомарт және не жомарт деген Мұзафар Әлімбаевтың өлеңі. Екіншісі келесі бетте Ғабит Мүсіреповтің құрметті екі жер ана деген екінші тақырыбы. Алдымен мінекей, ей перзентім, сен жомарт адамдар сияқты халқыңа қызмет етуді ұнатсаң, әуелі жомарттықтың не екенін біл. Жомарттықтың негізі 3 нәрседен тұрады. Бірі айтқан сөзіңді қалтқысыз орындау, екіншісі туралыққа, әділдікке нұқсан келтірмеу, үшіншісі қайырымдылықты естен шығармау деп мінекей Кабуснаме деген кітапта келтіргендегідей, жомарттық деген не? Мінекей жомарттық деген қолындағысын аямайтын, қолында барын беретін, мінекей сондай адамдарды біздер жомарт адам деп айтамыз. Енді тек қана адамдар ғана жомарт болмайды екен. Мысалы, жер де біздерге жомарт, өйткені олар біздерге егін ексек біздерге егінін береді, таза суын береді, жеміс жидектерін береді екен. Мінекей сондықтан жерді де жомарт деп атайды екен. Мінекей сен мына өлеңді жақсылап мәнерлеп оқисың. Енді автор туралы шағын тоқтала кететін болсақ, Мұзафар Әлімбаев Павлодар облысында туған ақын, халық жазушысы, Ұлы Отан соғысына қатысқан. Енді дәптеріңді ашып, мінекей 5-ші тапсырманы орындайсың. Мінекей ақын ойын кестеге түсір және жалғастыр дейді. Кім деп енді адамдарға қатысты қоямыз ғой біздер, ал не деп заттарға қатысты қоямыз. Автор айтқан жомарттардан басқа тағы да не жомарт болуы мүмкін, соны ойланып сен дәптеріңе жазып кестеге түсіре қой, және де неліктен екенін дәлелдеп жазасың. Енді келесі тақырыбымыз не жомарт, жер жомарт дегендей, жер бетінде адам баласы өмір сүреді. Мінекей жерден адамдар барын алады, керегін алады. Жер бетінің тазалығы адам балалары үшін, адамзат үшін жалпы маңызды. Сондықтан қазақ жерді жер ана деп құрметтейді. Мінекей Ғабит Мүсіреповтің аңыздан үзінді құрметтейік жер ананы деген тақырыбын мұқият оқып, мазмұнын айтуға дайындалуың керек. Автор туралы қысқаша тоқталып кететін болсақ, солтүстік Қазақстан облысында туған Ғабит Мүсірепов, халық жазушысы, Оянған өлке, Ұлпан сияқты тағы басқа шығармалары бар. Енді осы екі тақырыпты жақсылап мәнерлеп оқып, түсініп алуға тырысуың керексің. Бұл үй тапсырмасы саған беретін.